Assalamu alaikum. Ayt mübarek olsun, ayt kutlu olsun. Ayttan aytqa aman esen jete berek. Elimiz aman, jurtumuz tinch olsun. Biz bugün Mısır elindeki avullarning biri Almeniya Bani Mazar deyten avuldamız. Осы ауылдың тұрмыс тіршілігін, және ауылдың халқы жайында, және бұл ауылдың тарихы жайында біраз таныстырып кетеміз. Бұл Almeniya Bani Mazar, яғни Hajar деген анамыз, Hajar анамыздың дүние келген жері дәл осы жерде, дәл осы ауылда дүние келген. Яғни білетіндер бар, білмейтіндер бар. Hajar анамыз Ибрахим деген алейхиссалам пайғамбардың жұбайы, әйелі Ибрахим алейхиссаламның, және де Исмаил деген пайғамбардың да анасы. Исмаил алейхиссалам пайғамбардың анасы. Исмаил алейхиссалам пайғамбардың анасы Ибрахим алейхиссаламның жолдасы осы жерде дүниеге келген. Бұл Бани Мазарда ең алғашқы перғауындар да осы жерде болған. Дәл осы Бани Мазарда келген, және осы Бани Мазар қаласына, ауылына тұрған. Енді осы ауылдың тарих жайында айтып кеттік. Енді ауылдың тұрмыс тіршілігі. Ауылдың тұрмыс тіршілігі әрбір біздің елімізде, Қазақстанымызда әрбір өңірдің өзінің бір тіршілігі болады. Біреулер газбен, біреулер мұнаймен, болмаса біреулер егіншілікпен, біреулер сол мал асырумен айналысатын болса, бұл жақта дәл сондай. Осындай арпа, бидай, әркім өзінің полесі бар, әркім өзінің жері бар. Сол жерінде әрбірі өздеріне егетіндей осындай бидайларын егеді, одан сол бидайларын жинайды. Және де шөптер бар, және мал асырайды, бірақ бұл жерде жайылым жоқ, шөптер көп шықпайды. Жайылым жоқ, шөптер көп шықпағандықтан, осы жерден шөптерін өсіріп, сол жерден алып, шөпті жаңа түсіріп кетеміз. Қазір егер жолда кездессе. Біз бір ай алдын осы жерге келген кезде бұл жер жап-жасыл болып тұратын еді. Темір болып шыққан еді. Енді қазір сап-сары болыпты бір айдың ішінде. Бір айдан кейін осы ауылды түсіру үшін келіп тұр. Bir ayın aldın biz o savulda iyi götürdük. صورته يا ترى؟ ايوه صورت استاذ. انا شايل صورت استاذ. كبير الفلاحين هذا. ماشي زي شايلات. شاي شاب وترمس. خذ يا استاذ، كم ناس يعيش في بني مزر؟ في هنا في قيس. بني مزر ولا قيس؟ في قيس يعني. قيس حوالي بتاع 70,000. كم؟ 70,000. 70,000؟ 70 فما يزيد. الله كثير والله. برا والله جيت بس من خالق ترى كده. كل قرية كبيرة يا ترى. قرية هذه فقط. عوض بيتنا جيت بس من خالق ترى جلده والله عوض بيتها. مصرفتار بنسى 20 مليون خالق ورد. 100 مليون صغار خالق صار. مش بالليل. بس اللي ربط بكرة يبقى خراب عادي. شايفين الفطر صوص. دخلنا دخلنا كم شغله احنا نضحك على بعضنا هي كم شغله الواد المعجون امي Şey, قدامه ما رضيتش احوشه dağlardağı yiyiştikteki şey. هما يموتوا Tuk tuk, moto, isik. والله ما ناحية رب العالي ودي محمد الزين وحياة المصحف ناخد منه المال روح ودينا مش هاخد يعني روح ودينا المكان اللي عايزينه هو عايز ياخد لفة قال لك انظر ترى انظر ايوه هذا كل صغير منجو هذا mancu maşallah. Bu mancu ağaçı. Bu şekilde ستوس mancu ağaçı. انت يعني يا استاذ بعد ذلك ممكن تكبر بعد ممكن بعد كم شهر يا ابو ربيع تاخذ لك كم شهر
هذه المانجا يعني تاخذ كم شهر؟ ها؟ ما هذا اساس علب هذا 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 كل معنا Bunun barlığı yüzüm. Gideceğimizin bir İngilizce ülkeye bir yüzüm buldu. هذا هذا ها؟ Ayva. Bol banan ağaç. Banan. Mecide banan istedik. Birinci kökten bunu ağaç. Emde yani takım samarat olsun. ممكن اكثر يعني يمكن 6 شهور 6 6 ay, 7 ay, 6 ay permen. 6 aydan keyin banan öz jemesini veredik banan ağaç. عارف هذا طلع؟ هذا أنا عارف هذا يعني بصل اي اسمه عندكم؟ بياز بياز beyaz. Bugün gün жаңбырлы Sait'te бұл yani осы тұрғындардың баршасының өзінің белгіленген жерлер бар. Мына жаңа біздің қонаққа келген ұстазымыздың жері мына жер. Осы жерден өзінің жемістерін алады. Бұл жерде өзінің бидайы бар. Осымен біз бүгін арпа бидайды да көрдік. Қалай сиырларын қалай шөп беретіндей айттық. Және де манго ағашын, жүзім ағашын, банан ағашын да көрдік. Сонымен иншалла бүгін ауылдың көшелерін, ауылдың халқы туралы айтамыз. Біздің айт күндегі күндеріміз осы ауылда өтетін болады. 2 күн айт осы жақта өтеміз. Осы жақта болады. 2 күн бойы осы ауыл жайлы, және қасында ауылдар жайлы мағлұматтар беріп кетеміз. Алла Тағала Құран кәрімде ұлт-ұлтқа бөлдім дейді. Ұлт-ұлтқа бөліп жараттым адам баласын бір-бірден тану үшін. Сондықтан Алла Тағала баршамызға елді жерлерді, әлемдерді кезіп жүруімізді нәсіп етсін.